Әйел ақшаны қайда жұмсағанын күйеуіне айтуы міндетті ме? Ер адамның әйел затынан бір саты жоғары тұратыны белгілі. Сол себепті кейбір жағдайларда күйеуінің рұқсатынсыз жасай алмайтын істері бар. Сонда әйел ақшаны күйеуінің рұқсатымен жаратуы керек пе? Егер әйел өзі жұмыс істеп ақша табатын болса, оны қайда қалай жұмсайтынын өзі шешеді. Ал егер жұмыс істемейтін болса, күйеуінің ақшасын қалай болса солай жарата алмайды. Күйеуінің рұқсатымен ғана жұмсауы керек. Әйел адам өзі тапқан ақшасына күйеуіне, балаларына, жақын туыстарына сыйлық алуға, және үйдің керек жарағын алуға, өзіне қажет зат алуға, жақын туысқандарына көмектесуге болады. Ең бастысы, ақша тек қана пайдалы игі істерге жұмсалуы тиіс. Бұл менің ақшам деп, ақшаны оңды-солды шашып, ысырап етуге болмайды. Жанұядағы жанжалдың көбі материалдық жағдайдан болғандықтан, ерлі-зайыптылар бұл мәселеде өзара келісіп, ақылдасып, шешім қабылдағаны дұрыс.